Халықтың басым бөлігі АЕС құрылысын қолдады. Енді болашақ бағдарламасының да негізгі үлесі атом энергетика мамандарын даярлауға бағытталуы тиіс. Бүгін референдум қорытындысын талқылаған жергілікті ғалымдар осындай пікір білдірді. Өзге де тілге тиек болған тақырыптарды тілші баяндайды. Ғалымдар атом электр станциясын салуды көпшіліктің қолдауы оң нәтиже деген пікірде. Ендігі мәселе жаңа станцияны қандай технологиямен саламыз. Профессор Қуанышбек Шүнкейұлының айтуынша, мейлінше адамнан тәуелсіз станция түрін таңдаған абзал. Адамға көп тәуелді емес. Ол компьютермен басқарылады. Сондықтан бұның жаңа қорғаныс мүмкіндіктері өте көп. Яғни бірнеше рет предупреждение дейді ғой, ескертулер жасайды. Жаңағы бүкіл технологияның бәрі сақталуына мүмкіндік жасайды. Ол операторлардың өзін бағыттап отырады жұмысқа, басқашылап айтқан уақытта. Өзінің техникалық мүмкіндіктерін, жағдайын толық хабарлар етіп отырады. Бұрынғы атом электр станцияларында ондай бар шығар, бірақ тап қазіргідей өте өзін өзі сақтандыратындай мүмкіндікте болған жоқ. Атом электр станциясы кемі 10 жылдық құрылыс, әлбетте әуелі шетелдіктерге жүгінеміз. Бірақ мұндай құрылысты жүргізетін мамандар бізде де болу қажет. Ғалымдар қазір бакалавр деңгейінен оқытуды бастау тиімсіз екенін. Одан да физика, математика, немесе құрылыс саласын оқыған жастардың ішінен ең дарындыларын іріктеп, оларды озық елдерде нақты атом станциясын салуға оқыту керегін атап өтті. Бұған қоса Қазақ ұлттық университетінде және Сәтбаев жоғары оқу орнында нақты осы саланы қамтитын факультет ашу мәселесін күн тәртібіне шығару керегін айтты. Шетелге жіберетін жастарды нақты қай елде оқытқан дұрыс? Бұл үшін алдымен еліміздегі станцияны кім салатынын тезірек шешу керек. Қай ел салу керек? Соны таңдап шешіп алуымыз керек. Мысалға Россиямен келісу керек па? Әлде кореялықтармен келісу керек па? Қытаймен келісу керек па деген сияқты, немесе ағылшындармен келісу керек па деген сияқты мәселе, соның барлығын анықтап, оның ішінде кәдімгі таңдап тұрып, сапалы сала алатын мамандықтары мол, сондай елменен келісіп алу керек деп есептеймін. Сосын сол елге үлкен практикалық тәжірибе өту керек деп ойлаймын мамандарымыз болашақ. Айтып өтелік, әлемде атом электр станциясын салуда Жапония, Қытай, Ресей, Оңтүстік Корея, Франция және Америка құрама штаттарының тәжірибесі мол. Нұрбол Жауынбаев, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.